қайшылап қазанаттарың, бақпен бабы сай келсе озат аттарың, ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтырып өркеңді азаматтарың. Шаңшығып қара көрінді. Қайырлы күн, мен Ерсім Әнсия, Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданы Шпиг ауылының Ақталықби атындағы орта мектебінің 10-шы сынып оқушысы. Қазақстанның 100 жаңа есімі атты ғылыми жобамның басты кейіпкері, Ақталықби атындағы орта мектебінің түлегі, дене шынықтыру пәнінің ұстазы, қол күрес үйірмесінің жетекшісі Шамшысхан Ержанұлынан сұхбат алуға келіп отырмын. Олай болса сұхбатымызды бастасақ. Сіздің осы қол күреске деген қызығушылығыңыз қай уақыттан бері пайда болды? Қайырлы күн Әнсия. Енді осы спортқа деген қызығушылығыма келетін болсақ, ол сонау мектеп қабырғасында жүрген кезден ақ осы дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Ардагер Тұрысбекұлының жетекшілігімен көптеген аудандық, облыстық жарыстарға қатысып жүрдік. Және де сол жарыстардан алғашқы орындарымызды да алып жүрдік. Осы спортқа деген қызығушылығым сол мектеп қабырғасында оянды. Келесі сұрақ, алғашқы жеңіске жету сәтінде қандай әсерде болдыңыз? Алғашқы жеңіске жету сәтінде енді өзіме сондай зор сенім артқан жақындарым, туыстарым, және де өзім оқып жүрген мектебімнің намысын қорғауға бара жатқандықтан, сол мектептің атақ абыройы үшін күресуге бара жатқандықтан, жеңіске жеткенде сондай өте қатты қуанышта болдым. Оны тіпті сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Сол кездегі қуанышымды. Ең үлкен жеңісіңіз қай кезде болды? Осы ең үлкен жеңісім 2021 жылдың 27 қарашасында Румыния мемлекетінің астанасы Бухарест қаласында өткен әлем біріншілігінде күміс жүлдені иелендім. Және осы үлкен жарыстың арқасында Қазақстан Республикасының халықаралық дәрежедегі спорт шебері атағына ие болдым. Жақсы, тағы да қандай жетістіктеріңіз бар? Тағы да жетістіктеріме келетін болсақ, 2016 жылы Өзбекстан мемлекетінің астанасы Ташкент қаласында өткен Азия чемпионатының күміс жүлдегерімін. Және де 2017-2018 жылдары өткен Көкшетау қаласында, Алматы қаласында өткен Қазақстан Республикасының чемпионатының алтын медаль иегерімін. Және Қазақстан Республикасының спорт шебері атағының иегерімін. Бұл аудан, облыс жетістіктерін қоспағанда. Сіздің қазақтың ұлттық спорт түрі аударыспақтан қандай жетістіктеріңіз бар? Енді ұлттық спорт түріміз аударыспақ келетін болсақ, ең алғашқы жеңісімді мен 2013 жылы Тараз қаласында өткен оқушылар арасындағы Қазақстан Республикасының чемпионатында алғашқы жеңісіме жеттім оқушылар арасында. Одан кейін 2014 жылы өткен Алматы қаласында оқушылар арасындағы чемпионаттың алтын медаль иегерімін. Одан кейін 2015 жылы өткен Шымкент қаласында ересектер арасында өткен чемпионаттың алтын медаль иегерімін. Және де 2016 жылы Қарағанды облысы Қарқаралы қаласында өткен жастар арасындағы Қазақстан Республикасы чемпионатының алтын медаль иегерімін. Және де осы аударыспақ спорт түрінен Қазақстан Республикасының спорт шебері атағын иелендім. Өзіңіздің шәкірттеріңізге қандай кеңес айтар едіңіз? Шәкірттеріме айтар кеңесім, ең бастысы айналысып жүрген спорт түріне деген адалдық, отанға деген сүйіспеншілік, және де жеңіске жету үшін табандылық, жігерлілік, үлкен маңдай тер, еңбек керек. Өте жақсы, жауаптарыңызға көп рахмет. Жемісті де жеңісті күндеріңіз көп болсын. Рахмет. Дайындалсын, Дүтбаев.
Қазақстан бірнеше дүркін чемпионы, ең үздік аударыспақшы жеңіп алған балуан. Асқареев Күлшім. Таза жеңіс. Таза жеңіске мәселім жетті. Ортаға шақырылады Дұтбаев, Рахымбаев Рожан. Добро пожаловать наши чемпионы, обладательница золотого медаля, обладатель серебряного медаля. Жеңіс құтты болсын, құрметті жерлестер. Өте қуаныштымыз, алтын медаль мен күміс медаль алып келген жеңімпаздарымыз. Үнемі жеңістің көрден көріне берсін дейміз. Румыния елінің Бухарест қаласында өткен сайыста үлкен жеңіске жетіп, алтын белгі мен күміс белгіні алып келген жерлестерімізді қошеметпен қарсы аламыз. Жеңіс құтты болсын, халайық! Ең алдымен барлықтарыңызға ассалаумағалейкум. Құрметті менің қасиетті кіндік қаным тамған жерім, ауылым. Енді шынымды айтсам, дәл осылай құрмет қошеметпен қарсылады енді. Елестетпедім дәл осылай болады деп шынымды айтсам. Толқып тұрмын аздап. Барлықтарыңызға Алла разы болсын. Сіздерге шын жүректен алғысымды білдірем. Ризамын, қуаныштымын барлықтарыңызға. Енді сонау Шар қаласынан бері күтіп алып міне осындай керемет мерекені ұйымдастырып жатқан міне ең алдымен осы атама рахмет айтқым келеді. Ата, абыз атамыз осы кісі аман болсын, ауылымыздың ең бір керемет адамы, аңыз адам десе де болады. Осы атамыздың бастауымен міне Өмірбек Кәкенұлы Ерзат Бехметұлына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Жалпы халқым Үшбек ауылына басын дейім. Рахмет.